Сәлеметсіздерме, обер сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан тарих пәніне арналған жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Бөлім бізде білім мен ғылымның дамуы бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы орта ғасырлық Қазақстандағы ғылымның дамуы, кеңестік білім беру жүйесінің жетістіктері мен қайшылықтары. Оқу мақсаты ғылымның дамуына Қазақстанның ортағасырлық ғылымдарының қосқан үлесін зерттеу, кеңестік білім беру жүйесінің даму ерекшеліктерін анықтау үшін сауатсыздық жою, қызыл отау, мұғалімдер институты, мектептегі білім беру, кәсіби білім беру ұғымдарын пайдалану. Бағалау критерийі Қазақстанның ортағасырлық ғылымдарын еңбектерін зерттестер, сауатсыздық жою, қызыл отау, мұғалімдер институты, мектептегі білім беру, кәсіби білім беру ұғымдарын пайдаланып, кеңестік білім беру жүйесінің даму ерекшеліктерін анықтайсыздар. Ойлау дағдыларының қолдануы жоғары деңгейде дағдылар, орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық, төменде берілген ғұламалардың әр салада ғылымға қосқан үлесін зерттеңіз. Бірінші суретте бізде Әбу Насыр әл-Фараби. Яғни, әл-Фараби туралы түсінік беретін болсақ, жалпы бұл ортағасырлық философиялық ғалым Аристотельден кейінгі екінші ұстаз. Жалпы Әбу Насыр әл-Фараби Ибн Мұхаммед Ибн Улазет Ибн Тарахан әл-Фараф шығыстың ұлы ойшылы. Оның жаңағы еңбектері шығыс пен батыстың ғылыми ойының дамуына ықпал етті. Қоғам туралы құнды қағидасын ұсынды. Қайырымды қала билеушісінің даналық, азаматтық қасиеті мен ойлау қабілеті жоғары тұру керек. Мемлекет басшысы ақылды, әділ, рухани жағынан жетілген, күнделікті өмірде өзін қарапайым ұстаған дұрыс, дейді. Адамгершілік қасиетін сақтап, өсек аянға, заңды жолмен байлық жинауға қарсы тұруды, өз басының мүддесін қоғам мүдделеріне бағындыру туралы айтылған екен. Әрбір ел басшысы осы қасиетті лайықты болса дейді, халық бақты да бай өмір сүреді, дейді. Бұндай қоғамда азаматтар әрдайым мемлекеттің қамқорлығында болады екен. Әрбір азамат мемлекеттің байлығының өз үлесін алуы тиіс. Әл-Фарабидің пікірінше, азаматтар өзара көмегі мен бірлігі арқылы бақыттың ізгі өмірге қол жеткізеді екен. Зорлықсыз бақытты қоғам орнату ол елдің мемлекет басшысының ақылы, білімі мен адамгершілігіне байланысты. Ізгі қала тұрғындары тату-тәтті өмір сүріп, ғылыми білімді дамытып, бір-біріне көмектесіп тұрады. Ғұлама қайырымды қалалардың бірден бұзылған қайырымсыз қаларда болатындығын ескертеді. Әл-Фарабидің саясат туралы айтқан құнды ойлары Еуропа елінде, Араб шығыс және де Орта Азия елдерінде саяси құқықтық ілімнің дамуына ықпалын тигізді. Келесі бізде философиялық ғалым, бұл бізде Әл-Бируни. Әл-Бируни жалпы астрономия саласының дамуына қосқан үлесін жазыңыздар. Жалпы бұл тек астрономия саласы емес, медицина, география, математика саласын зерттеген ғалым. Енді астрономия саласы тоқталатын болсақ, 30-ға жуық ілім салаларында еңбектер жасап жемісін берді. Яғни жердің домалақ және айнала қозғалудың екендігін, жерде тартылыс күші бар екенін Ньютонның қаншама ғасырлар бұрын анықтаған. Айдың, күннің және де жердің қозғалыстарын зерттеп, бүгінгі нәтижелерге қол жеткізген тригонометрияны астрономиядан бөлек бір саласы етіп бөлді. Алғашқы рет жердің диаметрін өлшеген, бұл өлшемді қазіргі өлшемге дәлме-дәл келуде. Жалпы Әл-Бируни 1973 жылы Хорезмде туылған, 1049 жылы Ханзада қайтыс болған, есімі Мұхаммед Ахмед Әл-Бируни, лақабы Әбу Райхан. Анасы оны қиын шақтарда отын саты өсірген. Бала кезде ғылымға және зерттеуге ынталы болған. Хорезм шахтарының қамқорлығына алынып, сарай тәрбиесімен өскен, 17 жасынан бастап жетістіктерімен көріне бастады. Атақты ғалым Әбул Уәссафемен астрономиялық бақылауды жасаған екен. Ғаназалық Махмуд хан Үндістанды жауып жолып алған тұстарында Бируниді ол жаққа да алып барады. Араб, парсы, иврат, рим, сирий, грек және де қытай тілдерін жақсы білетін. Математика, астрономия, геометрия, физика, химия, медицина, фармацевтика, тарих, география, этнология,
геология дәндер және мақсафтықтар тарихы зияқты 30-ға жуық ілім салаларын жазған. Келесі бізде Махмуд Қашқари. Махмуд Қашқари жалпы тіл ғылыми саласында дамуына үлес қосуы. Яғни Махмуд Қашқари бізде тіл саласын зерттеген философиялық ғалым. Қарахан әулетінің билеушісі Саттық Бораханның ұрпағы Махмуд Қашқари Диуани Лұғат ат-Түрк және түркі тілдерінің сөздігін еңбегін жазған. Түркі халықтарының түгелге жуық аралап араб-парсы тілдерінің әдебиеті мен мәдениетін меңгерген. Алғашқы болып сол дәуірдегі түркі тілдерінің ғылыми грамматикасын жасады. Бұл кітапты 11-ші ғасырда өмір сүрген көптеген түрік тайпаларының өмірі мен тұрмыс-тіршілігі, тайпалар жайлы құнды мәліметтер қамтылған. Зерттеуші қазіргі қазақ тіліндегі айтылып жүрген сол замандағы мақал-мәтелдер мәтелдерге келтірген. Мұхаммед Қашқари түрік тілінің әлемде ең таза тілдердің бірі деп есептейді. Мен түрік боламын деп түркі тілін ең ашық, айқын әрі тура түзеу тіл деп дәлелдеген екен. Келесі бізде Мұхаммед Қайдар Дулати. Яғни бұл Дулатидің тарих ғылымының дамуына үлесін қосқандығы туралы айтамыз. Жалпы Мұхаммед Қайдар Дулати бұл тарихи рашиди атты еңбекте қазақ хандығының қалыптасу туралы, мұнан кейінгі Жетісу мен Шығыс Дешті Қыпшақта болған оқиғалар, Моғолстанның құлауы, феодалдық соғыстар, қазақтар, қырғыздар және өзбектердің сыртқы жауға қарсы күресте өзара одақтасу туралы көптеген мәліметтер бар. Қазақ хандығының өткен тарихын жақсы білген, оның тікелей өзі куә болған жайлар да көп. Содан да болар ол орта ғасырда қазақтарға, әсіресе Дулат тайпасының тарихына қатысты өте құнды материалдар берді. Қазақ ханының құрылуы мен қалыптасуы, одан кейінгі кезеңдерді, олардың қырғыздармен өзбектермен қарым-қатынасы жайында кеңінен сөз болды. Жалпы бізде бірінші тапсырма бойынша 4 философиялық ғалымның өзінің саласына философиялық салаға қосқан үлесі туралы түсіндіріп бердім. Арғай екінші тапсырмаға тоқталайық. Берілген ұғымдарды арқылы кеңестік білім беру жүйесін дамыту ерекшелігін анықтаңыздар. Яғни кеңестік білім беру жүйесінде бізде сауатсыздық жою, оның мақсаты мен ерекшелігі қандай болды? Сауатсыздық жою бұл 1924 жылы сауатсыздық жою қоғамы ұйымдастырылды. Ол еңбекшілердің қолдауымен ерікті мүшелік негізінде жұмыс жүргізді. 1931 жылдың 1990-да республиканың 15 жастан 50 жасқа дейінгі сауатсыз еңбекші халқына жаппай бірдей міндетті сауат ашу енгізілді. Қазақстанның халыққа білім беруге бөлінген қаражат мөлшері өсті. Ұлы Отан соғысы басталар алдында еңбекке жарамды тұрғындар арасында сауатсыздық жою аяқталды. Халық бұқарасын жаппай сауаттандыру Қазақстандағы мәдени өзгерістердің маңызды қорытындылардың бірі болған. Келесі Қызыл отау. Қызыл қанға боялған большевиктер келіп, киіз үйге қызыл туын тікті. Қызыл отау аталып кеткен ол үйге тек қыз-келіншектерді жинап орысша оқытатын болған. Яғни мақсаты ертең анасы баласынан орысша тәрбиелеу керек. 90 жылдардың басында түрік лицейлері секілді осы кезеңде орысша білмейтіндерді сауатсыз деген екен. Кейін орыстың тарихи кітаптарына басылымдарына 20-шы ғасырдың басында қазақтардың 1% ғана сауатты болды деген дерексымақтар көп жазылды. Қазақстанда 7 жастан жоғары хат танитындардың 50% астамы сауатсыз. Өйткені олар мемлекеттік тілде жазғаны былай тұрсын, адам тілінде қазақ тілінде сөйлей алмады. Яғни бізде бұл Қызыл отау бойынша. Мұғалімдер институты бұл қазақ халқы ерте заманнан ақ білімді де сауатты болуға ұмтылған. Надандық пен топастықтың әжуа етіп күлкіге айналдырған. Әрбір ата-ана баласына әдептілікті үйреткен, сауатты да білімді болуға баулыған. Бұған мысал ретінде қазақ арасындағы қара күші бірді шығар, білімді мыңды шығар деген мақал кеңінен тараған. 19-20 ғасырдың бас кезінде Қазақстанда халыққа білім беру ісі екі бағытта жүрді, яғни діни және зайырлы бағытта жүргізілді. 19-шы ғасырдың орта кезіне дейін қазақ балалар мектептері мен медреселер мұсылманша білім алды. Олардың негізінен молдалар оқытты. Оқу ата-аналардың қаржысы есебінен жүзеге асырылды. Мұсылмандар мектептерінен негізінен ер балалар оқыды. Халық арасында медреселердің беделі күшті болды. Олар молдалар мен мектеп мұғалімдерін даярлады. Оқу мерзімі 3-4 жылға дейін созылған болатын.
бұл бізде оныншы, екінші тапсырма бойынша. Ары қарай үшінші тапсырма кеңестік тіл мектептегі білім беру кәсіби білім беру ерекшеліктерін талдаңыздар. Яғни мектептегі білім беру мен кәсіби білім берудің айырмашылығына тоқталатын болсақ, жалпы 1924 жылдың ақпан айында сауатсыздық жүйесін қоғамдық Қазақстанның бөлімі жұмысын бастады. 1925 жылы қоғамның 882 бастауыш ұйымдары 77800 мүше тіркелді. Сол жылдары ұлы ағартушы Ахмет Байтұрсынов қазақ тілінің фонетикалық жүйесіне бейімделген араб әліпбиіне жасады. 1925 жылдан бастап халық ағарту ісіне жұмсалатын қаржы мөлшері арта түсті. Барлық үлгідегі жаңа кеңестік мектептерде желісі өсті. Соның арқасында оқушылар саны ұлғайды. Кітаптар шығару жыл сайын саны артып отырды. 1926 жылы сауатсыздық деңгейі қазақ халқының 6,9%, орыс халқының арасында 36% құрады. Кәсіби білім беруде, яғни большевиктер билікке келгеннен кейін республикада жоғарғы оқу орындары мен техникумдар ашыла бастады. Кеңес үкіметі орнағаннан кейінгі алғашқы жылдары жоғарғы білім бар, білікті даярлау жетіспеді. Сәкен Сейфуллин алғашқылардың бірі болып, педагогикалық оқу орындарын дамытуға студенттердің тұрмыс жағдайын ұдайы назар аударып отырды. Оның тікелей қатысуымен Қазақ АКФСР Халық комиссары кеңесі 1100 мемлекеттік стипендиясы қазақ жастары үшін белгіленді. Республика Халық комиссарлар кеңесі қазақ мектептері үшін мұғалімдер даярлайтын Қазақстандағы бірден бір жоғары оқу орны Орынбор қаласындағы Халық білім беру институты қамқорлыққа алу жөнінде қаулы қабылданды. Қазақстан үкіметі шешімімен ана тілінде оқулықты шығару үшін 25 мың сом бөлінді. 1928 жылы Қазақстанда алғашқы жоғары оқу орны Қазақ педагогикалық институты ашылды. Кейін оған Ұлы Абай есімі берілді. Кейіннен басқа да жоғары оқу орындары ашылды, яғни Алматыда ашылды, Оралда, яғни 20-дан астам жоғары оқу орындары, және 118 кәсіптік арнаулы оқу орындары, ода 40 мыңға жоқ студент оқыды. Ұқсастығын қосатын болсақ, жалпы білікті мамандар тапшы болды, қаржы жетіспеді оқулықтар шығаруға. Жалпы бізде оқушылар 10 ұпай тапсырма орындағанда сіздер түсініп орындаңыздар. Алдағы уақытта жиынтық 90 тапсырмасы болады. Сау болыңыздар.